Енді Алматыда өтіп жатқан мәдени жаңалықтармен жалғастырамыз. Көрнекті жазушы, сыншы, кинодраматург Таласбек Әсемқұловтың шығармашылығына арналған 8 томдық кітаптың тұсаукесері өтті. Жамбыл атындағы қалалық жасөспірімдер кітапханасында ұйымдастырылған жиынға белгілі ақын жазушылар мен оқырмандар қатысты. Жаңадан жарық көрген көп томдықта қаламгердің зерттеу мақалалары әр жылдары бақ құралдарында жарық көрген сұхбаттары, аудармалары мен естеліктер топтастырылған. Сонымен бірге шарада жазушының күйшілік қыры да кеңінен айтылды. Тұлғаның өзі зерттеп, қазақ руханиятының алтын қорына қосқан Байжігіт күйінің тарихы баяндалды. Жылы қолға осы жобаны алып едім. Таласбектің бірінші дүниелерін теріп, жинап, реттеп жүрдім. Кейбір баспаларға да бардым. Осы ағаңыз 60-қа толғанда кітап шығармаймыз ба деп. Бірақ 14-ші жылы Таласбек дүниеден озды. Содан бер енді өзім Таласбектің шәкірттері солармен бірге айналысып, осымен осы жобаны 9 жылда бітірдік. Бұл қазақ халқына, қазақ қазынасына қосылған асыл мұра деп есептейміз. Өйткені Таласбек Әсемқұлов бүкіл өмірін қазақ еңбегін түгел осы қазақ мәдениетіне арнады. Қазақ мәдениетіне байланысты, философиясына байланысты, фольклорына байланысты, әдебиетіне байланысты үлкен мақалалар жазды.